Бүгін сендерді жануарлар әлемімен таныстыратын боламыз. Дайынсыңдар ма? Жануарларсыз әлем бос, олармен бәрі қызық дос. Бірінші жануарымыз ит, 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 ит екен. Ол ав, ав, ав деп үреді. Иттің баласы күшік. Ол кішкентай әрі өте сүйкімді. Ал бұл жануар мысық. Ол мяу, мяу, мяу деген дыбыстар шығарады. Ал мысықтың баласы марғау ғой. Кіп кішкентай, сүйкімді ғой. Келесі жануарымыз сиыр, ол мө деп мөңірейді. Ал сиырдың баласы бұзау ғой, кішкентай, сүйкімді ғой. Бұл жылқы жүйрік қой, шауып барады, ой, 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 ой. Жылқының баласы құлын ғой, ойнақтайды, өзі сондай шапшаң ғой. Бұл төрт түліктің бірі қой, қой екен. Жүні жұмсақ, аппақ екен. Айтпақшы, видеоларымызға лайк басыңдар және арнамызға жазды ұмытпаңдар, достарым. Ал қойдың баласы қозы ғой, кіп кішкентай, сүйкімді ғой. Ал бұл ешкі ғой, секірет тау тасты аралап. Ешкінің баласы лақ қой, ойнақтайды, секендейді ол. Бұл тауық, тауық қой, қыт қыт дейді ол, Ой, ой. Тауықтың баласы балапан, сары кішкентай балақан. Жануарлар әдемі, олармен өмір көңілді. Ал бұл қоян, қоян ғой, секірет, ой, ой, ой. Қоянның баласы көжек қой, жұмсақ, сүйкімді бөбек қой. Бұл піл, піл үлкен, тұмсығы бар ұзын екен. Пілдің баласы кішкентай, сүйкімді де тып тыныш ай. Зебра жолақ, қара ақ, өте әдемі, тамаша ақ. Ал бұл зебраның баласы жолақты да сүйкімді ақ. Жануарлар ұнады ма, кішкентай достарым? Естеріңде қалды ма? Бірінші жануарымыз ит, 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 ит екен. Ол ав, ав, ав деп үреді. Иттің баласы күшік. Ол кішкентай әрі өте сүйкімді. Ал бұл жануар мысық. Ол Мяу, мяу, мяу деген дыбыстар шығарады. Ал мысықтың баласы марғау ғой, кіп кішкентай, сүйкімді ғой. Келесі жануарымыз сиыр, ол мө деп мөңірейді. Ал сиырдың баласы бұзау ғой, кішкентай, сүйкімді ғой. Бұл жылқы жүйрік қой, шауып барады, ой, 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 ой. Жылқының баласы құлын ғой, ойнақтайды, өзі сондай шапшаң ғой. Бұл төрт түліктің бірі қой, қой екен. Жүні жұмсақ, аппақ екен. Ал қойдың баласы қозы ғой, кіп кішкентай, сүйкімді ғой. Ал бұл ешкі ғой, секірет тау тасты аралап. Ешкінің баласы лақ қой, ойнақтайды, секендейді ол. Бұл тауық, тауық қой, қыт қыт дейді ол, ой, ой. баласы балапан, сары кішкентай балақан. Ал бұл қоян, қоян ғой, секіреді ой, ой, ой. Қоянның баласы көжек қой, жұмсақ сүйкімді бөбек қой. Бұл піл, піл үлкен, тұмсығы бар ұзын екен. Пілдің баласы кішкентай, сүйкімді де тып-тыныш ай. Зебра жолақ, қара ақ, өте әдемі, тамаша ақ. Ал бұл зебраның баласы, жолақты да сүйкімді ақ. Жануарларсыз әлем бос, олармен бәрі қызық дос. Тағы бір рет жануарлардың балаларын қайталайық, достар, жақсы ма? Күшік, марғау, қозы да бәрі-бәрі сүйкімді. Ал бұл зебраның баласы, жолақты да сүйкімді ақ. Пілдің баласы кішкентай, сүйкімді де тып-тыныш ай. Қоянның баласы көжек қой, жұмсақ сүйкімді бөбек қой. Тауықтың баласы балапан, сары кішкентай балақан. Ешкінің баласы лақ қой, ойнақтайды, секендейді ол. Ал қойдың баласы қозы ғой, кіп кішкентай сүйкімді ғой. Жылқының баласы құлын ғой, ойнақтайды, өзі сондай шапшаң ғой. Ал сиырдың баласы бұзау ғой, кішкентай, сүйкімді ғой. Ал мысықтың баласы марғау ғой, кіп кішкентай, сүйкімді ғой. Тауықтың баласы балапан, сары кішкентай балақан. Қоянның баласы көжек қой, жұмсақ сүйкімді бөбек қой. Пілдің баласы кішкентай, сүйкімді де тып-тыныш ай. Зебра жолақ, қара ақ, өте әдемі, тамаша ақ. Жылқының баласы құлын ғой, ойнақтайды, өзі сондай шапшаң ғой. Ал мысықтың баласы марғау ғой, кіп кішкентай, сүйкімді ғой. Иттің баласы күшік, ол кішкентай әрі өте сүйкімді. Осымен жануарлар әлеміне саяхатымыз аяқталды. Біз сендерді жақсы көреміз, достар. Сау